Сондай ақ Маңғыстау ауданына екі күндік жұмыс сапары кезінде облыс әкімі ұштағандықтарды да қуантты. Ауылдық округ құрамына кіретін жарма, сазды ауылдарын құм басып қалу қаупі бар екені көптен айтылып келеді. Бұл мақсатта тиісті жұмыстарда жасалды, бірақ ол жеткіліксіз. 40 шақырымды алып жатқан шағыл құмды тоқтату үшін кешенді жоспар құрылып, жаңа жоба қолға алынбақ. Аймақ басшысы жауаптыларға құм көшкінін тоқтату жұмыстарын көп кешікпей бастауды тапсырды. Кезең-кезеңмен жасалатын құм тоқтату жұмысына 2022 жылға қажетті қаржыны жергілікті бюджеттен бөлу кешіктірілмеу керектігі де айтылды. Тіпті осы жұмысты жүйелі жүргізу үшін арнайы орман шаруашылығын құруды да тапсырды.